Мемлекет басшысы Германияның ірі бизнес өкілдерімен кездесті. Қазақстан-Германия бизнес форумына дейін Қасым Жомарт Тоқаев немістің іскерлік орта өкілдерімен кездесті. Президенттің пікірінше, Германиядағы жетекші компаниялардың Қазақстанға келуі екі елдің экономикалық ынтымағын дамытуға ниетті екенін көрсетеді. Ондағы бизнес алыптары инновацияның алдыңғы шебінде келе жатқанын, әрі жаһандық тұрақты даму үдерісінде негізгі рөл атқаратынын айтты. Сондай-ақ, Германия канцлерінің сапары аясында қол қойылған келісімдер мен бірлескен бастамалар Астана мен Берлин арасындағы ұзақ мерзімді стратегиялық серіктестікті нығайта түсетініне сенім білдірді.